енді қазіргі қазақ халқында біраз енді бір өзгерістер болып жатыр ғой. Бірақ енді бұрынғы қазақтың номадтық деген нәсіл болады. Ол номадтық нәсіл, соны әлемдер іздегенде, бұл номадтар деген кезінде Мұса пайғамбарымыз осы жалпы пайғамбардан бәрі номадтардан шыққан да, сол қазақтан тараған ұрпақтар ғой. Олар мынау күнге кезінде сандыққа салып, сол бүкіл елдерге Тауратты алып барған, Иса пайғамбарға, Иса пайғамбарымыз сол 2 жасында сол кезде бір жұлдызшылар іздеп келді деген. Жұлдызбен жүретін ғой, жұлдызшылар іздеп келді. Сөйтіп патшаға айтты, біз осында пайғамбар болатын бала өмірге келді, біз соны іздеп келатырмыз деген ғой. Олай болса депті, жарайды депті, бізге сіз не беріңіз, тиіспеу үшін мындай мөр басып хат беріңіз депті. Сосын патша соның басына артына өзінің әскерлерін жасырын тауына салып қойды. Мынаны енді бұлар қай жерге барып, қай көрді соны аңдыңдар деген. Сөйтіп бұлар келіп келеді, бір таудың шатқалына ары қарай ауылдарға кіреді. Сосын ойлайды, мен бұлар кіретін із бірмін. Соны ергенше біз өзім осы ауылға келіп болса деп, олар әскерлер сол жерде қалады, жатқалды. Сөйтеді де олар бір ай күтеді, бір ай күтеді, жоқ, олар қайтпайды кейін қарай. Бұл не болды деп кейін барса, олар баяғы кетіп қалған деп айтады да. Сөйтсе тағы жол тауып басқа жаққа шығып кеткен, олар білмейді. Сонымен кетіп қалды дейді. Сонымен жаңағы патшаға айтады, осындай біз ауызға күттіріп тұрдық, бірақ олар таудан қалай жол тауып кеткен, кетіп қалды дейді. Сөйтсе олар айтады, енді бұны баланы жаңағы несін көрсетеді, сандықты мирас. Сонда номадтар бір біріне кітап беріп отырған кезінде. Мынау кітап, бұл берілген нәрсе, мынау бөріп, мынау осы мына пайғамбарлықтың жолы деп. Сол пайғамбарлықтың сол жолы деп соны алып барып, сонымен барып бұл баланы енді мына өскенше не болмаса бұл баланы бұл патша біздің аңдушы жіберді, патша оны құртады дегенде Мәриям анамызды алып кеткен. Енді қазір Мәриям анамыздың сол қай жерде өмір сүргені әлі табылмайды ғой, бірақ айналып келгенде Мәриям анамызды Иса пайғамбарымызды осы қазақ жерін тәрбиеленген ғой. Кейіннен барған сөйтсе ана патша ана әскерді алып та ана ауылдағы сол 2 жасар баланың бәрін қырғызып тастаған, өлтіріп тастаған. Барған ғой, бәрі кейіннен ол патша өлгеннен кейін Иса пайғамбарымыз сол қайтадан сол жерге барған. Енді бұны не айтайын деп отырмын, бұны Ыбрайым пайғамбарда бәрі ол номадтық Алланың орындаушылары болған номадтық нәрсе. Алла тағаланың аян түседі, сол қай жерге бар дейді, не істе дейді, сонымен жүретін болған. Қазақ халқының бәрі тірлігі мінекей. Хан қай уақытта осы мысалы мынау қытайлар, жоңғарлар мына жақтан Алтайдан яғни Алатау төңірінде соғыс ашып жатыр десе, оны батыстан іздеп келген немен, ешқандай телефон жоқ, ешқандай хабар жоқ, оның бәрі сол аянмен уақимен болып жатқаннан кейін. Біз осы аянды уақимен меңгерген халық, біз осы қазақ халқы номадтық нәсіл. Сол аян болса Құдаймен тікелей тілдесе білу номадтық нәсілдің оны. Олар деген енді номадтық нәсіл сол өмірді өзгертуге сондай қабілетті деп кезінде сол іздеп мына кеңес үкіметінде де қалай да сол номадтық нәсілді жоюға тырысқан. Сөйтіп соның бір несімен құпиясымен Шыңғысхан бабамызды ол ана моңғол деген сөзді таратып жібергеннің өзінде де мәлімет бар. Өйткені Шыңғысхан бабамыз сол номад қой, таза Әмір Темір номад мінекей әлемге әділдік орнататын. Енді сол қазір соның уақыт келіпті, маған ол номадтық нәсілдің белгісі бар қазақ халқында 10,000 адам бар деді. Мен соны таңғалдым сонда. 10,000-нан деді 100,000 пайда болады да, сол 100,000-нан бүкіл қазақтың болашақ ұлты қалыптасады деді. Яғни ол енді бір қалғандар қырып қалады деймін, мен қалғандар не болады деймін, 2-3 атаулықтан жойылып отырады деді. Яғни номадтық нәсіл деген 70 атаға дейін сондай ғана өзің несін жоймайтын сондай нәсіл мінекей. Сенің ана қанша нең соны айтып отыр, мына қожалар номадтық деді, төрелер номадтық деді, бірақ айналып келгенде қазір жойып кетіп жатыр ғой. Номадтықтан айырып қой, номадтық деген оны мына қожадан да төреден де бәрінен де ол биік тұр ғой. Ол соның бәрін меңгеруге қабілетті, сонда кезінде аталып кетіп қойған. Енді қазіргі ата жолының мақсаты да сол мінекей номадтық нәсілді қалыптастыру. Сол болмен адамда биік мақсат болды да, оның махаббаты қазірге қарап отырсаң номадтық несінің бәрі жойылып кеткен, белгісі жойылып кеткендер ол қазір міне латын таңбасымен біз не боламыз дейді, жаңағы ділді өзгертеміз дейді. Дінді уақимен ғана өзгертеді алла тағала. Ол ділді біз өзгерте алмаймыз ешқандай таңбамен деп. Біз ділді сақтаймыз мынамен, біз орыстан бөлінеміз деген болып жатқан осылардың бәрі елге бүлік салып отқандардың бәрі осылар антиномадтар былай айтқанда. Олар осы несін жоғалтып алғандар.
қарама-қарсыдан түсіп кеткенде. Осы үш тілмен ғылым боламыз деп айтқандардың бәрі, рухани жаңғыртамыз деп елді алдап айтқандардың бәрі, осы антиламаттық, ал наматтықты ол халықтың арасында жүр. Оларда мына әлемге деген махаббат болады да. Мақсатымен неге көбінесе тықырықтап қоймайды деп, мақсатың не деп сұрайды да. Мақсатың не сенің? Өзің мақсатың қандай мақсатың бар деп. Қарасаң енді дұрыс түсінбесе де, олардың мақсаты талабы биік болып тұрады да. А қазіргі міне ол жоқ, ол енді әйелдердің арасынан шығу керек. Енді ата жолының басында басталған кезінде де ең бірінші мысалы өзің сияқты сол қыздар, осы күйеуге тимеген қыздар бақытты болсам дедік, осы жесірлер, әйелдер бастады да оны. Байынан ажырасқандар, тіптен сондай баласы аурулар солар бастады да. Олардың бәрі немен келді? Олар енді Құдай беріп жатыр деген болды. Ана жан қанша деймін сені. Сүйте-сүйте келді де, әдеп кездегілер дұрыс болды, шын кейіннен кетті, осындай ақырында бөлдіріп тынды. Қазір соны жине алмай жатырмыз. Құранға маған сол жалғанып тұрған, мен сұрадым, екі ақ ақыл бар да. Бұлайша бар ақылдар, Құраннан жұмыс істеп жатыр. Бірақ олардың ішінде ана қасықтық бар, бір не бар, жауапкершілік қашады да, еркекке бағынышты болмау керек қалайды. Мен бір соларды бір не қойдым, бағынышты болмау керек дейді. Қазір міне осы Астанада біреу, Қызылордада біреу ғана бар. Қалғандардың бәрі қадағалаудан қашады да. Бұл не? Анау сол қазақтық біздің тегімізді жоғалтып кеткен. Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан, егер де мен Алла Тағаланың қолында үкім беретін болсам, әйелдерді еркектерге сәжде қылдырамын деген да. Міне, ол деген не? Әйелдің құлшылығы еркекке болу керек та, еркектің айтқанымен жүру керек. Сондықтан енді істеу керек енді. Сондықтан осы елмасын, аузы күймес үшін, уақыты болу үшін әйел адам Құдайға сену керек та. Өзін Құдайға тапсыру керек. Құдай саған көрсетеді. Ана еркекке сені бақытты боласың десе, соныменен сен міндетті түрде сондай, бұрын сондай болып қосылған. Міне домалақ анамызды көрсетті Бәйдібек атаны. Жасы қанша үлкен болса да, ол артынан адам жіберді. Маған осындай Алланың аманаты түсті, сізге күйеуге шық деген деп қосылды. Мынау Мәдіқожалардың ішінде де бар. Бір қыз іздеп келген, мына батыр қайда дейді? Әйелін сүйтсе, оның 3-4 баласы бар, әйелі бар. Неге іздетпесін? Маған осындай аян түсті, осы кісіден мен 2 бала туады екем деп. Сондай болған ғой, өмірде болған. Өзі іздеп келген. Сол сияқты ақсақ қыз анамыз Қорқыт атаны қана қаншама қыз іздеп шығып, соның ішінде ақсақ қыз анамыз Қорқыт атаға кеп қосылған. Бұның бәрін яғни Құран деп, ол ана аянменен көрсетеді. Соның ішінде біреу ғана жетті. Ол енді біздің кезінің наматтық дейміз ғой. Енді осы наматтық нәсілде өмірге келу керек. Намаздың нәсілін келтіретін, қазір мінекей мына мединелер неше жыл, 8 жыл болды ма тастандарын? 15 жыл. 15 жыл. Міне 15 жылда әлі сені ұрпақ көре алмайсыңдар. Қарасаң сенің денсаулығың ешқандай не жоқ та. Бірақ оның бәрі неден пайда болды? Сол өзіңнің ойлау, сөйлеу, Алла Тағаланың берген ойлау, сөйлеу, көру қасиеті бар. Осы қасиеттің жоғалып кеткен, жүктелген атадан анаға бұл келіп-келіп келгенде, яғни қасықты карма бар. Ол сенде сүйтті, сондай несі бар, қарама-қарсы бар, ана күйеуіңді қосты екеуіңді. Енді екеуіңнен сынақ бір жерге кеп жиналды. Енді соны екеуді қолады. Ешқандай сенен әлдеқайда денсаулығы 4-5 есе төмендер, қазір Құдайға шүкір бағалы болады. Ал енді сондай өмірге ұрпақ әкелуге қабілетті барлық жанды мына ергендерді көрсең сылтау айтып отыр да, жоқ дейді, мені дейді сөйтіп өсірген дейді. Әке шешесін кінәлап отыр да, мұны қарап отыр. Мен сөйтіп өсіргенмін, ұлдардың қасында өсірген деп. Мен де жалғыз бір қызым болды. Қазір енді бір отбасының енді бір әулеттің несін отын тұтатып отыр ғой. Сол күні соғысып мен болдым, қашан күйеуге шыққанша. Неге шалбар киесің, неге шашыңды қиясың деп, сонан айтты, папа менен не өлеп іштейтінді онда. Күйеуің байға шығасың, бала туасың, сол кезде түсінесің. Кімнің шешең ба мен бай жақсан деп. Шешесі араға түсетін деп жүретін, мен соңынан қалмайтын, үйренбейтін кейбеттен. Әкем ұрсат деп. Соңды да қалмай жүріп, ақыр бір күн хабар келді, осында осындай бір мынау өзі бір жалғыз бала екен, ол бұзық екен, соған жүріп. Мен әкесімін деп, әкесі пәлен ұрығым деп, бір балымды ұқсат дедім. Маған артынша хабар келді, ұқсат бермедім, жоқ ұқсат дедім, дұрыс болды деп. Сол үйленген кезде айттым, қызыммен күйеу боламын айттым. Міне қызым, сен үйлен, міне
енді мына күйеу бала сіз үйге кіруші болма дедім мен біріншіден. Егер де ажырасып жатсаң, мен жоқпын дедім сен. Бұл жерде сен үйің де жоқ, басқа да жоқ деді. Білет жоқ. Сонан кейін екі ұрысса, сол күйеу бала айтады дейді. Күн бәрі күн бәрі атаң бәрі, папаң кіргізбейді сенің үйге деп. Қайда барасың деп. Ақыр сөйтіп жүріп тағасы қазір Құдайға шүкір бақытсыз емен да, бірін-бірін түсінеді. Ол сынағы болады ғой. Ал қазір несі, осындай жағдай болып, тағы бір баламның несі, қайта-қайта келін, екеуінің арасын аңдырдым деп, менің балам да бұзық, ана келін де бұзық. Біреудің жалғыз қызы болып қанды өскен, әжесінің қолында өнен тәлпіштер көп, біз енді етегін жаптық, орағанын жаптық, оның өзі ән жақтан құдағайымыз арбалысып жатыр, неге өйтеді, бүйтеді, мына орап қойды қыз деп. Сөйтіп жүріп бір күн тіл тиіп кеткен бір, ана қол тиіп кеткен, көзі көріп кетті, оны шақырды, әкесі бәрі келді. Айттым, біз бұларды бақытты қылып жүрген жоқпыз ба әке шешесі тұрған. Келісейік бұларды. Бұлар екеуі деді, екеуі де жынды дедім. Сенде қызың да дұрыс емес, мен балам да дұрыс емес сондай. Ешқайсың деген ұнды. Сөйтсем, жоқ, ішке сыйған бала сыртқа да сияды дейді. Ол енді ашуланды барында, мына ордаға барып отырып алдында, алла тағала тұрмын, алла тағала енді. Өзің шешіп бұның бәрін әлімнен. Сонан жаңадан мәшине алған, Лексус үйіне барғанша ол мәшинесі ауданған, қайта бала шағаман қылған. Үйіне барған отырса опақ, тұрса сопақ, әбден жұмысына дейін бәрі тоқтап, қайтып келіп қыз жаман деген қандай болатынын көрсеттің ғой, міне әруақтың. Құдайдың құдірет деген сол. Сосын ақырында енді келін келейін десе шешесі жібермейді, қашып келемін дейді. Айтып жатыр, мен айттым келмейді дедім. Неге? Балама басқа қатын алып беретін болдым, өзім тауып беремін, керегі жоқ дедім. Керегі жоқ дедім. Ақырында енді кетпейін деп, өзі қашып келді баламен үйге. Сонан кейін тынышталдық. Рахат болдырсын. Ешқандай не болсын. Көрдің бе, қазір біздің тәрбиеміздің несі ол, біз қыз болса болды деп, ол мені өтім, өз бұзып жатырмыз ғой міне. Сол сынақтан өту керек, өйткені сол қызға Алла тағала сондай, ана қыз жындығы өсірді ма, соған мен жындығымды жазып қойған ғой. Кімге қандай болса сондай күйеуді кездестіремін деген, кім қон болса, мен балама да сол дауа болды анам. Мен де айтамын сенді, бұзық едің енді дауа болды дегенді айтқансың міне. Сондай әйелді кездестір. Енді қалған өзің сенде баланың көңілінде деп. Бұны жасыратын ештеңе жоқ, әр адам несінде да. Ана байлардың қызын көріп аяйын да. Оны адамдықтан кетіп қалғанда, ана байлардың қыздан көрсең хайуан сияқты да, адамдықтан кетіп қалған. Ешқандай әйелдік нәзіктігі жоқ, басқасы жоқ, алып берген мәшинесіне, несіне, ана сөзін көрсем, оған не туады сондай ең? Ол құрды мінекей тұқымның, өзі құртып отыр да байлық деген. Оның ауылға барсаң ырза боласың, ауылда сиыр сауып жүрген нелер көріп, о, қазақ бар екен ғой дедім да. Біз жоғалмайды екенбіз ғой дейміз. Ауылдағы ана бұрны боқ балдарды көрсең, ол сен қалың боласың әлде қайда көрініп тұр да, ақыл деген. Ол білімді емес, ақыл болу керек. Міне қазір соны жоғалтып алғанбыз. Қазір бәрі біліммен есептейді да, білімді болса бір кәрамат деп. Қалың мал деген сөз бе, қалыңдар бенді. Қазір енді мысалы еркежанды елдерде мен бір туған туысқан мен егілген жайым қалың малын бергізбесем де жоқ қой мен қызым малым жоқ қалың малын неге өсірмедім деп айтар едім да қалың мал деген не сол бой өрісі ғой қалың мал деген соны жинаған несі ғой соған төлеген да 47 берген да 47 санымен қазақ есептеген біз қазір осының бәрін жоғалтып қалдық дейді сондықтан әр нәрсені өзіңнен көру мысалы сенімді қазір қарап отырсаң қанша нәрсені дұрыс емес та сен осыны бір сырттан іздеп жүрсің да мен бала көтермедім деп қанша нәрсең дұрыс емес та енді қазір енді қанша алдың ақ қуатты алдың ал жарайды оның нелерін бөлінеді бірақ сенің тіліңді ешкім түзеп бермейді құдай сенің тіліңді түзеп бермейді сенің мінезіңді құдай түзеп бермейді осының бәрі жаңағы өзіңде тұр да өйткені неге не нәрсеңді махаббатпен түзейді да сүйіспеншілік күйеуің енді сынақ болуы мүмкін сен күйеуің не десе де қарсы шықпасаң Алла тағала сол кезде саған берді сыйын деп әйелге берді сыйын деп әйел арқылы мінекей еркек көгеріп көп дейді тазарады қазіргі бұған әйелдерге қыздар сөз айтуымне мүмкін емес мен әдейі неше түрлі мен түртемін да не қылар екен қандай екен мінезі деп еркежан аузында келімді дәуір тексеріп алдым сосын айттым ал сен күйеуің жоқ болмайды біз соны айтамыз деп ал енді сол аталарың дегенмен жүресің ба жүремін дейді мақұл жүретін болсаң дедім мен сияқты шалға тиіп не істейсің дедім бұлардан атылып шыға келді бірден сіз не айтып отырсыз деп онда сен әлі дайын емессің дедім
Онда құдайға тәуекелімдегі қылым деген бір ақ сөз ғой, қарашы мына әйел қолында жоқ та. Құдайға тәуекелім қылдым десем, сені бір байлап берейін деп айтқан жоқ па ешкімге? Соны көрдің ба? Ол ана сенің ақылыңды тексердім. Мен Аллаға тәуекел қылдым десе, міне Алла соғанмен тексереді, бәріміз де тексереді. Ана бір мүмкін емес нәрсе көрсетті, көрсетті, аянмен көрсетеді, Аллаға тәуекелімді шүкірлік қылсаң, шүкірлік қалай? Саған бір сондай мүмкін емес, ана түсті аян көрсетті. Бірақ сен соғанда, Құдай осы маған жазсаң деп, сен соны ана садақаңды беріп, шелпегін тарап бекіп қойып отсаң, Құдай сен күні жоқ дейді, саған ол айтынау дейді. Солай тексереді әрбір нәрсе, сенің неңді кедіріңді өтуіңді тексеріп отырады. Бірақ біз не істейміз? Неге Құдай мынау мынан не қылды деп? Ондай жағдай мына кісіде болған кезінде. Неге Құдай ондай жазды? А қазір түсініп отыр, а Құдай ондай емес, қайта Құдай бақытқа жетеді деген деп. Әркімнің мүмкіндігіне қарай, сен өзің мүмкіндігіңді білмейсің ғой шамаңды. Құдай біледі сен шамаңды. Сен ар жағын тегін қалай болатын, сен мың жыл алдыңда өмірін білмейсің ғой. Құдай біледі. Біздің мына тәніміз әшейін қыш құмыра. Солай айтады да. Оның ішіне ыдыс салып қойған. Ол қалады. Мәселен жанда, мәселен ұрықта тұр. Жанның тазалығында тұр. Ал сондықтан не істе? Әділет болсын. Қазір қарасаң, бәрі етек жоқ киіп жүрсіңдер ма? Бәрі сұлусыңдар да. Ана көшеге шықсаң, небір қисық, талтақ, мүгедек қанып тұрған, қарындары салбыраған шалдар кейбір ойпылмай, қоралайды аналарды жаныңа жетті, не істеп жүрген өздеріңдей барлық әуірет сызықтарың ана күнә ғой сызық. Сосын қарап отырып, мен кезінде соны байқамай есептеп қалам, ана өзін өзі оралады да ойға салып жүреді. Ана құйрықтың ұзындығы, сызық ұзындығы, күнәнің ұзындығы, не кезінде осының бәрін кітап жазғам соны. Ананы көрсетіп қояды да, ана жауап қойса болды ол. Ешқандай бір түрі өліп көшенің бәрі толып жүрген. Бұның бәрін сендер, міне бұны неге мен айта беремін? Сендер қазір, міне өз, қазір міне құранда не деген? Сендер өз қауымдарыңды түзетпенше Алла оны түзетуші емес деген. Яғни, әлемді түзеу үшін әр адам өзін өзін түзеу керек. Ол қалай? Мысалы, мен қазіргі бар істеп жатқан нәрселердің бәрі осы мен өзімменен өзім қауым түзеу үшін. Әлі мені 41 адам күтіп тұр екен. Яғни оларға қуат керек. Сендерге осы жасап жатқанның бәрі мен сол қаталарым көтерсін өзіме деп беріп жатқан. Маған ешқайда кеткен жоқ. Осы сауаптың бәрі мен өзіме жасап жатырмын. Себебі неге? Енді осы менен шығып жатқан көлеңкелі мына қазір 9 топпен бөлінген екен. Енді сол біреулерге жалғанса, аналар мен сияқты ойланатын болады, солар мен сияқты көретін болады, түбай өткен соңын. Сол сияқты ертең сендер де сондай өзден көлеңкелерің ұятын болса, сен сияқты тағы бір 9 Медине пайда болады. Сен сияқты 9 Еркежан пайда болады. Сондықтан әр қайсысы өзі соған сәйкес болу керек та, біз көлеңкені өндіріп қана біз қазақ халқын түзелтеміз. Біз ешкімді бұл оны зорлап, оны неге алмаймыз. Біз өзімізге тазарып, тонап, бой қуатын өндіретін болсақ, сол көлеңке біреуге жалғанады. Енді оны жалған ма деп бір осында ата жолына келіп жүріп, біздің бір таныстарымыз бар Шымкенттен. Қызы бар тұғын саудада жүріп, мектеп тіп анау деген қыз деген сайлап тұр да, енді Шымкенттікімен саудада ғой. Базарда жүріп, тұғаны мен мына келін болса, мынау нағыз тас қайнататын келін ау деп ойлайтын да мынау. Сол бір өте пысық еді да, соны енді бір күні естідім, үйден шықпай қалды дейді да, мен ол қыз қалай үйге болды, мүмкін емес қой деді. Үйден шығып қалды дейді, соны шықпайды дейді, базарға да мен бармаймын деп айтады дейді да. Сөйтіп отырдан көрші бір қораның ішінде орыс кемпір бар екен, балдар алғаш, ана кемпір қайтыс болған. Өмірден өткен, сөйтіп сүріп та орыстар ана алып та бір машина иесі барған тігін иесінің далаға шығарып тастапты орда қораға. Сосын қыз айтады, папа ана ан тұрған ана машина маған жөндеп берші деп. Сосын папасы алып та оны жарайды деп жөндеп берді. Сонан дейді қызым отырып алып не жеп тұрып перде тікті не көйлек үйде кәдімгі отырып алып тапсырма бастады дейді. Ананы әкел мынаны әкел дейді. Соған сөйтсем дейді алдында айттым ана орыс біз ана орыс көрші не орыс кемпір түсіме кірді жүр деп өтті дейді. Сонда ананың несі орыстың несі жалған ғой мына көрдің ба нәрсе жалғаны деген міне ананың көлеңкесі ол баласына ешқайсысына болады келіндердің бәрі алқаш мына жер таза ма келіп те орыс халықты ана орыс сөйтсе ана өнерлі кемпір ғой. Сол уақытта орыс қасиет дарытты ана иә орыс қасиет дарытты аның дейді бір аяқ астынан өзіміз таң қаламыз дейді да аяқ астынан жаңағыдай болып кетті дейді міне енді айтады да орыс жаман дейді орыстың алла тағала соның бір ана жақсыларын қазаққа ертті ғой қазір бәрімізде тоқыр да көп не де көп қарап отырсаң не бір қылып кезінде соның бәрін орыстан басқа кім істеді біз трактор берген шығарып берген трактордан де басталмадық қой
Ана білем кезінде Камазымен зил мәшине шығып жұрттың бәрі ұрыпты қазақтардың бәрі. Ойбай мына зил деген мәшине шығып еді, ол ондай екен, бұлай екен дейді. Бір күні бір екі жылдан кейін қарасаң, сол қазақтың жігіттері зорлады деп. Камаз машина келіп шығарып еді, ол Камаз дегенді айтпай деп бәрі қашатын. Мінбей деп қашатын. Айналайын, мін мынау жаңа мәшине десе, соған қашатын болды деп. Өткенде бастырам мен. Көз қазір оның бәрі. Ұшқышайын. Соның бәрі не? Ана орыстың меңгергендері қонбақ, инженерлердің сол менделей ламынасы болады ғой. Сонан кейін қазаққа біз ол еп деп, азар ма деп тұрғанда, сонда біз орыстың барлық құндылығын біз сол ол ел арқылы алады екенбіз. Сол арқылы біз жалғанады екенбіз. Сол арқылы біз өнерін жиғанбыз да, сосын өзіміз қалғанда. Енді не істеп едік қазір енді ағылшынға қосыламыз біз деп анау сандалып кетті біздің елімізге. Міне қазір осының бәріне құдайдың айтқанымен біз соны енді қара, ана ағылшынның бәрі қара нәсіл. Түрі сары болғанмен олар қара нәсіл. Қара нәсіл деген ол иіспен байланысты. Олардың мына көп несі иісі бізден төмен. Ана америкалар оқыған бізге айтады, бір қыз айтады, мына сасық екен дейді, мүмкін емес дейді. Көшеде отырған студенттер отыра қалып не болады, жібереді дейді. Енді мына Қытай деген қара нәсіл. Қара нәсіл екенін көрсетіп жатыр, Африкаға тегін ақша беріп жатыр да. Олар өзінің туысқанын біліп жатыр ғой. Сол жақта жүрген қытайлықтардың. Сонымен байланысы болып тұр. Енді біз сол мына латын менен неменен айналып біз қара нәсілге құмар болып алдық. Қазір енді сол қара нәсілге құмар болғаннан кейін мына шетелге көшем дейтіндер көбейіп кетті. Осылардың бәрі қара нәсіл ана балдарымыз. Америкаға барып қалып қойып жатыр. Ана жаққа барып қалып қой. Неге? Нәсіл өзгеріп кеткен. Енді осында Шотландияда оқитын бір қыз осыны қамшалам мен тазарамын дейді да. Мен кеше Құраннан сұраттым деді. Құраннан түсіп тұр да ана шетелде жүргеннен кейін аяғы жерден ажырап қалған табан. Яғни нәсілді өзгеріп кеткен. Енді осы қазақ жерінде келгеннен кейін ең болмағанда ол енді бір екі жеті нәсіменен етекпенен жүру керек, жалғану керек жерде. Сонан кейін ғана қамшылау болады деп тұр да. Ақырышы міне. Енді қандай ғұламалық тұрған, ғылым қойып отырғанда. Сонда біз шетелге балдар жіберетін болсақ нәсілдікіндей, енді осы біз тілін өзіміз үйренеміз, сонда жерден ажырап қалады екен. Отаншылдық, махаббат бәрі жоғалады деп. Сонда терроризм деген осы біздің ел басшымыздан басталып отыр ғой. Өз қазақ ұлтына деген терроризм ғой бұл деген. Біз өзіміз жермен жалғанбай, осы тұрған қалқына көршіміз тұр. Біз орыстан артық емес біз қазір. Ешқашан да орыстан мына ғылым білімнен артық емес. Американың да орыстан артық емес. Қорқып отыр да қазір. Қазір қару жарақ шығарып қойды, кез келгенімді осы үйде отырып атып жүрмін деп көрсетіп қойды. Қорқып отыр американың өзі. Сосын ана қысып отқаннан бұл орысты қалай да жеңеміз деп тамақтан неше түрлі не жасап дүниемен жеңеміз деп отыр. Соғыстан жеңе алмайтын болды, енді дүниемен жеңеміз деп отыр. Ал соның бәрі инженерлік бар ойдың бәрі тұрған нәсіл ғой. Біз соны балдарымызға кірсе содан жаман боламыз ба? Міне осыны сендер міне көрдің ба? Осыны меңгеру керек, оны халыққа тарату керек. Сендер арқылы мен енді естісін деп отырмын да. Әйтпесе айтқанның көрінің құлағына келмейді міне. Көзбен көріп құлақпен естіген. Енді көлеңке деген қазіргі осы мына аққулық қасиет дегендердің бәрі біз осылай қалай осы сала келді де біз қазір соны қамшылап жатырмыз. Кезі аққудың болып тәлпіш болып еркектерге неше түрлі сөз айтып сондай болғандардан бәрі аққу десе қорқатын еді да жаңа көбісі менен басқасы енді мен енді бір шама жылдау болсын да оны батырдым да ештеңеден қорқа қоймайтын. Қалғандар ана аққу дейді мынау батаға салады деп қорқатын да. Мен айтамын сол ақмақсың ба ол ойынан шығар оны несіне қойдың. Әруақ ешқашан да еркекті әйелден төмен қылмайды деп. Енді сөйтіп үйренгендер қазір қамшылап неғанмен қайттан баяғысына жалданып кетіп жатыр да. Сосын енді сендер аққу болмаған әлі сендерге міне әуелі осы бастан түзелсеңдер ертең құдай қаласа сендер мақсатың не деп біреуінен естімеймін да. Мен осы аққулық қасиет бар екен соны меңгерсем деген бір елдің аузынан осының келгенін естіген емес. Сол тілінен тартып сұраймын да мақсатың не деп соны меңгерсем екен мен осындай қазақта бар оның деген ақ манатты деп атаған кезінде сахабалық дәреже аққулық деген ақ манат деп атаған қиса пайғамбарымыздан кергі ұрпақтарынан кергіден кергінің қызы ақ манатты сабура анамыз қиса пайғамбарының қызы біз аналарымыз мінекей біз қиса пайғамбарымызды қан тұр ғой бойымызда енді қазір енді еркек осы мынау сұңқар болып жүрген сұңқар болып енді қазір өзің ойлайсың енді қазір көп сұңқар болып бата бергің сенен төменде нұрыса айнап көргенде қарап тұрсаң сенің ойлауы қанша десең құдайды өскеннен кейін әйтеуір тектің бір несі қалғанда ойлауы дейсің көп сенен төмен сөйтіп отыр сен қазір сұңқар болдың ма өлесің өзің қамшы өткеннен кәдімгі зікірге қатысып жатрсың ғой әлі алмай әлі шыға алмай жатрсың үйреніп сініп жатрсың тылсымның құдіретін
енді. Міне көрінбе, өзің тәуге келіп мойындамай, оны мен көрілі. Міне ке, енді ғана келе жатыр. Бірақ соны маңдай өзі ашылып, осында күйіне көргендер тастап кетті. Міне, алдында дұрыс мақсаты болмады да. Махаббат жоқ. Атанаға деген махаббат жоқ. Отанға деген махаббат жоқ. Елге деген махаббат жоқ. Бәріңді қарап отсаң, еркектердің етек басыдың, абай атамыздың салбырап, басым осы ауруымнан құтылсам, осы бір бойдақ болса, бір үйленіп алсам, осы дүние жоқ болса, дүние болса дейді да, бар ой сол да. Басқа мақсат жоқ. Мен ғылымды болсам, білімді болсам, осы қалайда осындай нәрсе бар еді, мен соған меңгерсем деген жоқ болса екен дұрыс. Жоқ бар ғой, көрініп отыр ғой. Ата жол жазу басында әлі 5-6 жыл алға кетті. Оқып сонан мынау неге деп сұрақ азды. Түсінгендей болады да бәрі. Бірақ біреуден сұрамайды. Неге сіз 49 деген санмен белгіленсіз имам? Неге 9 деген тұр? Анау сенімнің саны неге тұр? Оны немен байланысты деген сұрақ әлі тұрмайды. Енді енді ғана жан мен рухты енді ғана ажыратып берді. Міне қазір мысалы қазір сен білім қуып жүрсің иә. Ата жолының 3-тен 1-ін білесің ба? Белгілен. Оқыдың ба? 3-тен 1-ін түсіне аласың ба? 3-тен 1-ін дейтінде толық ақпарат, бірақ сайт ақпараттың негізі ол әлгі ақиқат бастауы сол кітап бірінші кітапты оқып шыққан. Одан сайттағы нелеріңізді оқып шығамыз, видеоларыңызды негізі шыққандардың бәрін қарап шыққан негізі. Жоқ, қарап шықты ғой. Мен түсінгенде енді өзімнің жасымның өзінің енді жоқ, оны неге түсінген шығармын деп ойлаймын. Сен енді сенің мамандығың филолог, сосын сұрап отырмын да. Сөйтіп отырып бүкіл филология, философия бар, аптан Абай Шәкірім сонда тұрды. Сөйтіп отырып сен әлі мынандай жасың, сонда салыстырмай отыр ғой. Сен енді мына ғалым болып ізденіп жүрген адамсың. Сөйтіп сен деңгейің онда сонда қалған қандай болады өзің ойлайсың ба? Ал қалған әйелдердің ахуалдарын жағдайын ойлап көрші. Сенің дәрежең қазір әзір ертең 5 жылдан кейін бар түсінесің да қарап отырсаң. Өйткені оның бәрін өтірің керек. Сен қамшыға енді келдің, түсінуге енді тырысып жатырсың, бірақ қазір мен бір екі сұрақ қойсам, сен оған жауап бере алмайсың филолог тұрғысында. Көрдің ба? Сен сонда не қылым сонда сендердің оқып, мен түсінбеймін да. Кеше мынау нені неге жаңағы бала жолда бала қатын жолда бала белде деген сөзді үлкен бір неден көрсетіп, ол деген қазақтың сөзі ақмақтық. Ол деген неге ол қатын жолда ол тастап кету керек деді. Ай, жол деген сөз деген ол бөлек нәрсе ғой. Қатын жолда деген сөз сен өзің қандай жолда болсаң, сен сол жолдан қатын табасың деп отыр ғой. Мені мана балам өзі шамалы бұзықтау соның жолында жүреді. Дәл сондай келінді кездестірді. Енді бірін-бірін тәрбиелеп жатыр, жақсы болып қалды қазір. Анау сұңқар, анау әйтеуір өйтіп бүйтіп құдағайларынан қырылысып әйтеуір етегін жауып балдарды әйтеуір құдайға шүкір әйтеуір немерелер дұрыс келіп жатыр да етегін жапқаннан кейін. Ол да біздің сынағымыз ғой. Сол ғой енді қатын жолда деген сол. Бізге сондай құдағайларды кездестірсе, демек біз сондай жолда болғанбыз да баламызға. Біз өзіміз сондай жолда болған, оған ешкімге ренжіп алмайды. Бала белді деген сол енді баланың өмірге пайда болуы еркектің белін тазалығына. Жаңа біреу маған түсін жазады. Дейді, мен көрдім дейді, әкемді көрдім дейді, осы қатын құран шығарып деп сондай болды. Әкемді көрдім дейді, шешемді көрдім, бәрі жақсы бір маңызды. Бірақ әкем бүйтіп бүкіл белі не ауырып жүрген дейді да. Мен ақыретті қой белінің. Ол не деген сөз? Ол әлі ана қызын айтып оны тепті құртып жатсың деп. Соны әкемнің белін бүкіретін ана қыз өріс деген міне. Сен мінекей ертең әкең отымен кетсе, сонымен бел бүкірейіп тозақтан неғалады. Өйткені қыз өріс. Мен сол қана қызымды жұрт бір күн неған соны айтады деп, папам деген сөйтіп айтады дейді да. Мен сол қашан байға шыққанша ойладым да, тіледім де отырмын да, тезірек кетті. Маған оқуының да басында керек жоқ, осы байға шықса екен тезірек деп. Бұл қазақтың нәрсе ғой. Ақыры әйтеуір күйеуге тигеннен кейін уһ дедім, жүк түскендей, бұл да бір жақсы болды деп. Күйеу баланың жынжылау болғанына тағы болғанды мен дұрыс болды деп. Қызым білесің, білемін қайбір бір дені дұрыс қызды дайындап беріп етегін жатқан. Да, дұрыс болды дедім маған жол. Өзіне сал лайық болды деп. Түзеді қазір құдайға шүкір. Біреу доктор, біреу екеуі де ғалым әйтеуір зейіні бар. Бірақ ғалымдылар шала ғой қай жақта ол білім жүзінде. Жарайды, оны жалғастыра береміз ба?